периметр, аудан және көлем өлшем бірліктерге қатысты геометрияға қатысты есептерді математикалық сауаттылықта кеп жүрген нұсқалардың ішіндегі есептерін жинақтадым. Сол бойынша есептер шығару барысында осы тақырыпқа қатысты теорияларды бірге көрсетіп айтатын болам. Жеке тоқталған жоқпын. Ендеше кеттік есептер шығаруға. Суреттегі үйдің жоспарын пайдаланып, осы үйдің жалпы ауданын анықтаңыз дейді. Енді суретке қарасақ, бізде тік төртбұрыш пішінде бізде, яғни енін көбейтуші едік, ұзындық пен енін көбейтетінбіз. Ұзындық пен енінің көбейтіндісі, я? Тік төртбұрыштың ауданы ұзындық көбейтілген ен деп жазып қояйық. Сонда бізде енді ені бізде мына қабырғаларының қосындысы болу керек, иә? Ендеше осыны қарастырайық. Осы үйдің жалпы ауданын анықтаңыз дейді. Оны бізде қалай табуға болады? Мында ұзындық мына қабырға мен мына қабырға тең бізде 3,5. Ал мынау 4, мынау 2, ендеше бұл екеуі 6-ны береді, онда бізде мынау толығымен 6, онда 6-ға 3,5-ті қостық, 9,5. Бізде ұзындығы белгілі болды, 9,5 көбейтілген ені. Ені мына қабырғаларын қосыңыз. Ал бізде мына жағында 5 метр, мына жер 8 метр. Ендеше көбейтілген 8 метр. Сонымен 9,5 8-ге көбейтсек бізде 76, иә? 76 метр квадрат. Бұл сын нұсқасында тұр екен. Яғни осылай мен есеппен бірге осы есепке қажет болған теория екеуін бірге беріп отырам. Келесі есепке кеттік. Кестеде көрсетілген тұжырымдардың дұрыс немесе бұрыстығын анықтаңыз. Үш бұрыштың әр қабырғасын 2 есе арттырса, онда оның периметрі 6 есе артады дейді. Яғни бірінші есеп бойынша кеттік. Мынаған енді әріптер қойып шығаруға да болады, немесе сан бір қандай да бір сандар қойып та қарастыруға болады. Мысалы айтайық, үш бұрыштың әр қабырғасын 2 есе арттырса, олар қандай да бір ұзындықтар бар, иә? Мысалы 2 метрден дейік, немесе 2 сантиметр бар. Енді осының бастапқы периметрі, осының бастапқы қабырғасы 2 болса, периметрі осы үшеуін не істейміз, қосамыз. Периметр деген барлық қабырғаның қосындысы. Яғни 2 қосу 2 қосу 2. Бұл бізде 6 метр дейік. Енді әр қабырғасын 2 есе арттырса, мен барлығын 2 есе арттырсақ, бұлар бізде басқа түспен қояйын, 4 болады, иә? Сонда 2 есе арттырсақ 4 метр болды. Онда оның периметрі 4 қосу 4 қосу 4 тең 12 метр. Яғни қабырғасын 2 есе арттырса, периметрі де 2 есе артады екен. Ал мында 6 есе артады дейді. Бұл не? Бұрыс. Яғни мында бір дұрыс деп тұрған А, Б варианттарын сызып тастаймыз. Енді екінші есепті қарастырайық. Екінші есеп. Егер шеңбердің диаметрін 2 есе арттырса, оның ұзындығы 2 есе артады дейді. Шеңбердің диаметрі деген не? Диаметр деген радиустың екеуі, немесе центр арқылы өткен хорда деп айтамыз, иә? Центр арқылы өтетін хорда, немесе радиустың екеуі. Осы шеңбердің диаметрін 2 есе арттырса, оның ұзындығы 2 есе артады. Енді бұның артпай тұрған кездегі диаметрін мен қарастырайын. 2 сантиметр деп. Онда осы шеңбердің ұзындығы бізде P көбейтілген D. Немесе радиуспен берілсе, ол 2 pi r деп берілер еді. Бізге мына жағдайда мына D диаметрі берілген. Онда біздің ұзындық қазір 2 pi. Енді біз диаметрін 2 есе арттырсақ дейді.
мен мынаны әріппен шығару керек негізі. Енді бізге көп оқушылар әріппен немен өрнек дегенге қиналып жатады, сондықтан осы сандармен жұмыс жасай берген бізге тиімді. Бір қандай да бір сандар қойып, так, диаметрін екі есе арттырайық. Д тең екі есе арттырсақ бізде 4 сантиметр болады. Иә? Мынау екінші жағдай. Онда оның ұзындығы қанша болады? Онда 4 көбейтілген пи, 4 пи 2 пи. Бұның ұзындығын 2 есе арттырып еді. Бұның диаметрді 2 есе арттырып еді. Онда ұзындығы да 2 есе не істеді? Артты. Бұл дұрыс екен. Онда бізде бұрыс дұрыс болып тұрған. Онда д қате. Бізде с мен е-нің біреуі ғана қалды. Енді с мен е нұсқасын тексеру ғана қалды. Енді үшінші есепті қарастырайық. Егер дөңгелектің диаметрін 3 есе арттырса, оның ауданы 6 есе артады дейді. Диаметрін 3 есе арттырса, диаметрді 3 есе арттырсақ. Мысалы, бізде жаңа диаметрі 2 болып тұр дедік. Осыны не істейміз? Оның ауданы 6 есе артады. Бұл кезде ауданы табу үшін бізге аудан формуласы пи эр квадрат дөңгелектің ауданы болады. Формуласы. Ендіше бізге мына тұстан эр керек. Онда диаметр радиустан 2 есе үлкен. Бұл д бөлінген 2. Онда бізде 1. Сонымен бұнда радиусымыз 1 болса, жай ғана ауданы пи квадрат бірлік. Иә? Пи квадрат бірлік қандай да бір? Метр ма, сантиметр ма? Енді диаметрін 3 есе арттырып көрейік. Есептің шарты бойынша диаметр тең 2 көбейтілген 3. Онда 6, 6 болды. Енді бізге радиус керек осы бойынша. Ол диаметрді 2-ге бөлеміз. 6-ны 2-ге бөлсек бізде 3. Иә? Ендіше ауданын тауып көрейік. Пи көбейтілген r квадрат, яғни 3 көбейтілген 3. Бұл бізде не 9 пи. Ал бізде ауданы 6 есе артады дейді. Ауданы бізде 9 есе артты. Иә? Сонда бұдан шығатын қорытынды не? Бұл шарт бұрыс. Яғни үшінші шарт бұрыс қате. Яғни мына есеп дұрыс емес. Біріншісі бұрыс, екіншісі дұрыс, үшіншісі бұрыс шықты. Сонымен жауабы е екен. Келесі есепке кеттік. Яғни әр есепке қатысты теорияны бірге беріп отырмын. Осыны қайталап көрсеңіздер түсінікті болады. Гүл алаңының пішіні тең қабырғалы үш бұрыш түрінде жасалынған. Қабырғасының ұзындығы 9 метр. Осы гүл алаңына 90 гүлді 10 гүлден тең бөліп отырғызу үшін қабырғалары неше метрге тең үш бұрыштарға бөлу керек? Енді қарастырайық. Тең қабырғалы үш бұрыш. Қандай да бір. Осыны. Аның әр қайсын. Так, осының ішіне 90 гүлді 10 гүлден отырғызуымыз керек. Мынан қабырғалары 9 метрдан. Мынаны ендеше қаншаға бөлуіміз керек? Әр қабырғасының ортасы бойынша бөлетін болсақ, бізде қанша үш бұрыш пайда болады? 4 үш бұрыш пайда болады. Ал бізге 10 гүлден 90 гүлді отырғызсақ, бізге 9 үш бұрыш қажет. Ендеше біз мынаның әр қабырғасын тең үш бөлікке бөлуіміз керек екен. Сонда бізде 9 үш бұрыш пайда болады. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Осының әр қайсына 10 гүлден отырылса, барлығы 90 гүл.
Яғни біздің 9 метр қабырғамыз 3-ке бөлінді әрқайсысы. Онда 3 метрдан. Бұл е жауабында тұр екен. Келесі есепке кеттік. 43 дециметр болатын текшені 41 сантиметр болатындай кішкене текшелерге кесті де олардан тік етіп мұнара жасады. Жасалған мұнараның биіктігі. Енді оған қатысты мынандай қазір енді мынаның қыры 3 дециметр дейді. Барлық қыры осыны 1 сантиметр болатындай кішкене текшелерге кесті де олардан тік етіп мұнара жасады. Барлық қыры кішкене текшелерге бөлді дейді. Осында қанша текше шығады және оның қыры 1 сантиметр болса. Так, енді бізде 3 дециметрді 1 сантиметрге бөлетін болса, бізде 1 дециметрді 10 сантиметр, ендеше бізде 30 сантиметр бар. Енді мынаның әр қабырғасын 30-ға бөлетін болса, әр қабырғасын 1 сантиметрге бөлу үшін әр қайсын 30-ға бөледі, ендеше бізде мынаның барлығы қанша шығады? 30. Әр биіктігі ені барлығы 30-30-дан бөлінді. Ендеше бізде барлығы қанша мұнара шығады? Әр жағы 30-30-дан бөлінсе бізде 27 000 сантиметр мұнара бөліктерге бөлінеді. Және бұның бірінің үстіне бірін қоя беретін болсақ, оның жалпы биіктігі қанша болады деген сөзді. Енді мында бізде 1 сантиметрліктен бір жағынан 30, былай 30, былай 30 шығып атса, осы үшеуін көбейттік қой. Сонда бізде 2700 30-30-дан 27 000 сантиметр шықса, осыны енді бізде дециметрмен сұрап тұр. Онда біз не істейміз? 2700 сантиметрді 27 000 сантиметрді 10-ға бөлеміз, сонда бізде дециметрге айналады. Ол 2700 дециметр. Бұл сан нұсқасында тұр екен. Келесі есепке кеттік. Амангелді 43 дециметр ағаш купты көк түске бояп, оны 41 дециметр болатын куптарға бөлді. 41 дециметр болатын кубтардың нешеуінің бір жағы ғана боялғанын анықтаңыз. Нешеуінің бір жағы ғана боялған. Енді қарайық. Мынан біз бөліп тастасақ, мысалы кубик рубикті еске түсірейікші. Сонда бізде барлығы әр кубтар жеке-жеке бөлінген кезде жерге шашып тастадық деп айтайық. Сол кезде бізде бір жағы боялғаны керек. Сол кезде нешеуі? Мысалы, мынандай бұрыштарындағыларды қарасаңыз, бұлардың үш жағы бойлады, иә? Яғни, бізге бір жағы ғана бойылған керек, ал мынаны қарасаңыздар, мына бұрышындағы, ортасындағы, ол екі жағы бойылған. Ал әрбір төбесіндегі бұрыштары, әрбір төбелері үш жақтары бойылған. Ал ең тең ортасы бір жағы ғана бойылған. Ендеше осындай бізде қанша бар бір жағы болған? Біз бер жақтан қарағанда мен біреу, мында екінші, мында үшінші. Енді оның бізде астыңғы жағында біреу бар, мына жағында біреу бар, және мына артында біреу бар. Сонда бізде барлығы алтау. Бір жағы ғана болған алтау бар. Енді осылай елестетіп, тура осы берілгенмен, үш жағы болған қанша деп жүр, бізде үш жағы болған қанша онда? Міне, әр бір төбесі бізде төртеу, на жағында барлық үш жағы бойылған 8. Екі жағы ғана бойылған бізде қанша? Яғни екі жағы бойылғандар 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу. Бұлай бір айналады және барлығы бізде 12. Және боялмаған 1-еу. Тең мынаның ортасындағы боялмайды ешқай жағы. Жалпы осыған ұқсас есептер келсе, осылай өзің суретін салсаңыз, және кеңістікте ойлап көрсеңіз,
көз алдыңызға елестетіп кубик рубикті сол кезде шығарасыз деген ойдамын. Түсінбесеңіз, мынаны қайталап көріңіз. Суреттегі фигураның боялған бөлігінің берілген ауданы бойынша шаршының қабырғасын табыңыз. Мынау бізде боялған бөлігі 9 сантиметр квадрат дейді. Бізде осындай қанша бар? 2-еу, 3-еу, 4-еу бар. Ендеше осы 9-ды көбейтеміз 4-ге. Сонда бізде жалпы мына шаршының ауданы шығады. Ал шаршының ауданы бізде S тең A квадрат. A квадратымыз 36-ға тең болса, онда A тең тура 36, ол 6 сантиметр. Яғни D нұсқасында тұр екен. Келесі есепке кеттік. Суреттегі штрихталған бөліктердің аудандарының қосындысы квадраттың ауданының неше проценті болады дейді. Бізде квадраттың жалпы ауданы 8, иә? 8 бөлікке бөлінген. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осы 100% болса, ал боялған бөліктердің аудандарының қосындысы мен 3-еу, иә? Осы неше процент болады дейді. Пропорция көп оқушыға оңай, мен сондықтан пропорциямен көрсетіп жатырмын. Яғни x тең 100 көбейтілген 300 бөлінген 8. Бұнда 8 пен қысқарады 2, мынау 25. 75, 25 3-ке көбейтсек 75, 12-ге бөлсек 37.5%. Бұл А нұсқасында тұр екен. Келесі есепке кеттік. Суреттегі көпбұрыштың периметрін табыңыз дейді. Периметр бізде барлық қабырғаларының қосындысы. Бізде 5-тіктен 2-еу, 7-тіктен 2-еу, 8-тіктен 2-еу. Онда 5 қосу 7 қосу 8 көбейтілген 2 периметр. Мына 12 20, яғни барлығы 40. Иә? Бұл Б нұсқасында тұр екен. Периметр деген есімізде болсын, барлық қабырғалардың қосындысы мен. Мен 5-тіктен 2-еу, 7-тіктен 2-еу, 8-тіктен 2-еу болған, мен 2-ге көбейтіп салдым. Немесе барлығын қосып жатуға болар еді. Келесі есепке кеттік. M және N ABCD параллелограмының, ABCD параллелограмының, мына M және N нүктелері VC мен AD қабырғаларының ортасы болсын. Яғни мына қабырғалардың тең ортасы болсын. Егер ABCD параллелограмының ауданы S-ке тең болса, онда MN, MD және BN және NC түзулермен шектелген, яғни A, AM, MD, BN және NC түзулермен шектелген 4 бұрыштың ауданын табыңыз. Мынаумен шектелген, яғни боялып тұрған ауданын табыңыз дейді. Біз бөліп қояйын. Яғни тең ортасы. Және бізде екі параллелограм пайда болды тең ортасы арқылы. Және оның диагональдар арқылы қосатын болсақ, бізде жалпы мына параллелограммыз қанша бөлікке бөлінеді? 8-ге бөлінеді. Мына бір бөлік, яғни бізде 8 бөлік бар. Яғни біздің ауданды несе бөлік 8-ге бөлдік. Енді осындай екеуі бар. Онда біз 2-ге көбейтеміз. Сонда мен қысқараттағы S бөлінген 4. Иә, А нұсқасы. Немесе бұлай түсініксіз деп болса, сіз мынандай параллелограмда ауданы бір қандай да бір 56 ма, мында қанша бөлік көріп тұрсыз, яғни 8-ге бөлінетін бір сан ала беріңіз. Мен 56-ны алдым. Енді осыны қанша бөлікке бөлгенін қараңыз. 2-ге бөлдік 28-ден әрқайсысы. 28 қанша 2-ге бөлінді? Мынаумен бөлінді тағы да, әрқайсысы 7-ден. Мына жақта да сондай бар. 7-ден, 7-ден, 7-ден. Енді бізде мына 2-еу 7, 14. 14. 56-ны не істегенде шығады? 56-ны 4-ке бөлгенде шығады. Ал біз
S-ті 56 деп алдық, сонда S бөлінген 4 деп осылай бір өзіңіз бір сандар қойып өрнектеп шығарсаңыз да болады, немесе мынау түсінікті болса, мынау жеңіл. Келесі есепке кеттік. Берілген қосынды неше миллиметрге тең дейді? 5-тен 3 дециметрде неше миллиметр бар? Бізде 1 дециметрде 10 сантиметр бар, е? Әр сантиметрде 1 сантиметрде 10 сантиметр болса, бізде 10 сантиметрде 100 миллиметр бар, е? 1 сантиметрде 10 миллиметр болса, бізде 10 сантиметрімізде 100 миллиметр бар. Ендеше бізге миллиметрімен сұрап отыр. 2-ден 1 сантиметр дейді, ендеше осының әрқайсын біз миллиметрге айналдырамыз. Сонда 5-тен 3 дециметрді миллиметрге айналдыру үшін, яғни оны біз несеміз 100-ге көбейтеміз. Қосылған 2-ден 1 сантиметр. Бізде 1 сантиметрде 10 миллиметр бар, ендеше 2-ден 1-ді 10-ға көбейтеміз. Сонымен 5-пен 100 қысқарады 20, мұнда 2-мен 10 қысқарады 5. Так, 3 жиырмамыз бізде 60 қосылған 5. 60 қосылған 5 тең 65 миллиметр. Бұл сан нұсқасында тұрған келесі есепке кеттік. Суреттегі фигураның ауданын табыңыз дейді. Так, бізде мынау толық тік төртбұрыш ретінде қарастырайық. Яғни бізде мына толық тік төртбұрыштың ауданынан, мына шағын тік төртбұрыштың ауданын алып тастасақ, бізде мына суреттегі фигураның ауданы шығады есептің шарты бойынша. Ендеше бізде мына қабырғасы, так, толық тік төртбұрыштың ауданы S тең 15 көбейтілген 20, иә, ұзындық пен енін көбейтеміз. Яғни 20 көбейтілген 15 тең, бұл 300 квадрат бірлік қандай. Енді екінші үш бұрышты қарастырайық. Так, бір, мынау екі. Мынау 15 болса, енді бізде мына қабырғасы ені белгісіз, оны қалай табамыз әрине? Мына толық 15-тен мына 10-ды алып тастасақ, бізде мына жер 5 екенін көруге болады, е? Сонда 15 көбейтілген 5 тең бізде 75. Онда бізде 300-ден 75-ті алып тастаймыз, 225. Бұл нұсқасында тұр екен. Келесі есепке кеттік. Мына жұлдызша 4 тең қабырғалы 3 бұрыштан және радиусы 3-ке тең шеңберлерден құралған жұлдызшаның периметрін табыңыз дейді. Яғни мына шеңбердің мына радиусы 3-ке тең. Мына шеңбердің радиусы 3-ке тең. Енді біз мына ұзындықты табу керек болып тұр. Бізде мына барлығы тең қабырғалы 3 бұрыш дейді. Ендеше бізге мынаның барлық қосындыларын табу керек, яғни бізге бір қабырғасын тапсақ жеткілікті. Мынаның барлығын қоссақ, так, бізде қанша? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, так, 9 ба? 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 қабырға бар. Енді осыны, мына бір қабырғасын қалай табамыз? Мына радиусымыз 3-ке тең болса, оның диаметрі 6, мына жақта да 6, 6. Сонда бізде мына бір қабырға не болды? 18-ге тең болды. Онда алар да 18-ге тең деген сөз. Онда 8-ді көбейтеміз 18-ге. Периметр тең 18, 8-ге көбейтсек 80, 64, 144. А нұсқасында тұр екен. Келесі есепке кеттік. Түсінікті ма есеп, е? Радиусы 3-ке тең деп берді. Біз оны не істедік? 3 шеңбер бар. 6-ға көбейттік. Иә, сонда бізде шықты. Келесі есепке кеттік. AB2 тік төртбұрышының периметрі 30 сантиметр дейді. Яғни мына тік төртбұрышының периметрі 30 сантиметр. BE мен EC-нің қатынасы 3-тің 2-ге қатынасындай.
АЭЦД-ның ауданын табыңыз дейді. Яғни АЭЦД-ның ауданы мына бір трапеция. Ендеше кеттік, осыны табу үшін бізге қабырғалары керек. Ал бізде мына қатынас, мынау 3 икс, қатынас кезде 2 икс. Ендеше мынау квадрат болса, ЭЦДК квадрат деді. Онда мынаның барлығы 2 икстан. Ал бізде мына тік төрт бұрышының периметрі 30 болса, мына 2 ұзындығы мен енінің қосындысын 2-ге көбейтсек, яғни 3x қосылған 2x көбейтілген 2 тең 30 сантиметр болса, 3x-ті 2x-ға қоссақ 5x, 12-ге көбейтсек 10x тең 30. Бұдан x тең 3. Енді бұнда мына 3 деп отырғанымыз біздің іздеп отырған дүниеміз емес. Біз бұл арқылы нені таптық? Яғни x-тің орнына 3-ті қойсақ, мынау бізде 9, мынау 6. Мынау 6, сонымен бізде мынау да 6, иә. Сонымен бізде трапецияның ауданы табанымен табандарының қосындысын 2-ге бөліп биіктікке көбейтеміз. Сонда бізде 15 қосылған 6 бөлінген 2 көбейтілген 6, иә. Бұнда 2 мен 6 қысқарады 3, 15-ке 6-ны қоссақ 21, 21-ді 3-ке көбейтсек 63. Яғни мынау, иә. Келесі есепке кеттік. Немесе мына квадраттың ауданын жеке тауып 6-6-мыз 36, және мына 3 бұрыштың ауданы 6 мен 9-ды көбейтсек 54, және бөлінген 2 3 бұрыштың ауданы, онда бізде 27. 27-ге 36-ны қосамыз 63. Осылай да табуға болады. Келесі есепке кеттік. Суреттегі номер 1-ші квадраттың периметрі 32 сантиметр болса, онда оның қабырғасы 8. Яғни 1-ші квадраттың қабырғасы 8. Ол қайдан шықты? Периметр бізде квадраттың периметрі 4а тең 32. Бұнда а тең 8, иә? Мынау 8 болды, барлық қабырғасы 8. Енді мына жерімізде 8 болды. Бізге мына номер 5-ші квадраттың тік төрт бұрыштың периметрін табыңыз дейді. Енді номер 2-ші квадраттың периметрі 24 сантиметр. Онда біз 6 екенін көруге болады. 6 барлық қабырғасы. Номер 3-ші квадраттың ауданы 25 сантиметр квадрат. Ал біздің квадраттың ауданы S тең A квадрат. А квадратымыз 25 болса, А 5-ке тең. Яғни мына жеріміз 5-ке тең. Енді номер 5-ші тік төрт бұрыштың ауданы 76 сантиметр квадрат. Номер 5-ші тік төрт бұрыштың периметрі ауданы 76 сантиметр квадрат. Онда біз мына ұзындығы мына жерде табуға болады. Мынауымыз 8, 6, 5 болса, бұлардың барлығын қосындысы бізде қаншаны береді? 14, 19. Ал бізде бұның ауданы қазір 76-ны құрап тұрса, S тең A көбейтілген B 76. Ал бізде мына ұзындық бар. 19 B тең 76. Бұдан B тең 4-ке. Яғни мына қабырғасы 4-ке тең, мына 19-ға тең. Енді осы екеуін қосу арқылы периметрін таба аламыз. Периметр тең 19 қосылған 4. Мынаның барлық қабырғаларын қосындысын табуымыз керек.
Яғни біз 19 бен 4-ті қосып, 2-ке көбейтсек, жалпы периметрін табу болады. 19, 4, 23, 23-ті 2-ке көбейтсек, 46 сантиметр. Бұл Д нұсқасында тұр екен. Келесі есепке кеттік. Кубтың барлық жақтарын көк түске бояды да, оны кесіп 125 дана кішкене кубиктерге бөлді. Бір ғана жағы бойылған неше кубик болатынын табыңыз дейді. Қазір суретін әдемілеп салып алайын. Көк түске бояды да, оны кесіп 125 дана кішкене кубиктерге бөлді. Яғни 125 дана дегеніміз кубтың барлық жағын 5-5-тен бөлді. Яғни 1, 2, 3, 4, 5, былай қарай 1, 2, 3, 4, 5, және былай қарай 1, 2, 3, 4, 5. Бұл яғни 125 дана кішкене кубиктерге бөлінді. Осы бір ғана жағы бойылған неше кубик болатын табыңыз. Бізде кубиктің 6 жағы бар. Ендеше бізде бір жағында бір жағы ғана бойылған неше кубиктер бар, Яғни бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ал мына бұрышындағылардың екі жағы бойылған және әрбір қабырғалар әрбір төбелерінде үш жағы бойылған. Сонда бізде бір жағы ғана бойылғандар әр жағында 6-6-тан. Бір жағында біреу, мына жағында екеу, мына да үшеу, мына артында төртеу, мына бесеу, астында алтау. Сонымен алтыны не істейміз? Тоғызға көбейтеді екенбіз. Сонда бізде 54 А нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. Көп бұрыш тәрізді алаңның периметрі 112 метр. Мынаның барлық периметрі. Көп бұрыштың барлық қабырғалары тең. Барлық бұрыштары тік болса, оның ауданы неше метр квадрат болатынын табыңыз. Бізде мынандай қанша қабырға бар екенін санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Яғни 112-нен істейміз, мына периметр бізде 28 көбейтілген А тең 112 метр екен. Онда бұның бұл жерден А 112 метр бөлінген 28. Сонда бізде мына бір кішкентай бір қабырғасын табады екенбіз. Соның барлығы тең. Онда 112-ні 28-ге бөлсек бізде қанша шығады? 28-ді 4-ке көбейтсем, яғни 4, 112-ні 28-ге көбейтсем 4. Яғни бір қабырғасы 4 метрге тең. Енді мынаның ауданын қалай табамыз? Бізде мынандай біреуі бар, мында да біреуі бар. Яғни бұның ауданы 4-те 4 және ондай екеуі бар бізде. Мынаны былай табайық. Бірінші, екінші, яғни екінші тік төрт бұрыштың ауданы. Олай қосып, үшінші тік төрт бұрышқа дейін толықтырып, үшінші тік төрт бұрыштың ауданы, яғни төртінші тік төрт бұрыштың ауданы. Мыналарды мынаны тауып 2-ге көбейтсек, мыналарды табуға болады. Ал кеттік ендеше. Бірінші 4 көбейтілген 4 тең 16. Ол 16-ны көбейтемін 2-ге, сонда менде 32. Екінші жағдай. Менде мынау бізде қанша бөлік? 4 және тағы 4 8 12 болды, 12-ні не істеймін? 4-ке көбейтемін. Яғни мына ұзындығы 12, мына ені 4. Сонда бізде 48. Осындай менде мында тағы біреу бар, екеу. Сонда 48-ді көбейтемін 2-ге. Бұл 96. Үшінші, бұның ұзындығы 1, 2, 3, 4, 5. Ұзындығы 5, ені 4. 5 көбейтілген 4, 20. Және ол 20-ны тура осындай мында тағы біреу бар. Мында 20-ны 2-ге көбейтемін. Сонда бізде 40. Келесі. Мында кешіріңіздер.
Так, мында 4-4-тен 5-еу бар, онда 20 екен, ол кешіріңіздер. 20 көбейтілген 4. Сонда бізде 80. Мынаның ауданы 80 екен, онда 80-ті не істеймін? 2-ге көбейтем. 160. Енді 4-үшін 2-ге көбейтуім қажет жоқ, өйткені ортада өзі ғана. Бұның ұзындығы бұның ұзындығы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, яғни 7-еу, оның әрқайсы 4-тен, яғни 28 екен ұзындығы. Оны көбейтем 4-ге, сонда бізде шығады, 28 4-ке көбейтсек, 112. Енді осының барлығын қосамыз, жалпы аудан 4 ауданды қосамыз, шыққан 32 қосылған, 96 қосылған, 160 қосылған, 112. Сонымен бұның барлығы тең болады. 160 тұра берсін тәкіз. 112 мен 32-ні қоссам 144. Тәкіз, 144. 150, тәкіз. 150, 240-ға 160-ты қоссам 400. Мен келесі есепке кеттік. Қайталап көрсеңіздер түсінікті болады деген ойдамын. Келесі есепке шыға берейін. Үлкен дөңгелектің ауданы 16 пи сантиметр квадрат. Яғни мынау үлкен дөңгелектің ауданы 16 пи сантиметр квадрат. Ал кіші дөңгелектің ауданы пи сантиметр квадрат болса, а кесіндісінің ұзындығы қандай? Яғни үлкен радиустан кіші радиусты алып тастасақ, бізде мына а шығады екен. Иә? Онда біз үлкен радиус табу үшін үлкен ауданды қарастырамыз. S үлкен дөңгелек πr квадрат. Бұл тең бізде 16 пи сантиметр квадрат болса, пи мен пи қысқарады. R квадрат 16 болса, онда бізде R-іміз 4-ге тең екен. Келесі S кіші, ол пи сантиметр квадрат болса, біздің аудан формасы πr квадрат. Онда π мен π қысқарады. Онда бізде r 1-ге тең. Ал бізге а-ны табу үшін үлкен r-дан кіші r-ді азайта саламыз. Сонда үлкеніміз бізде 4, кішіміз 1. Онда 3. В нұсқасы. Келесі есепке кеттік. Ай, есепті қарайық. Шаршы пішіндес қаңылтырдан ені 5 см тік төртбұрыш қиып алғанда ауданы 150 см квадрат қаңылтыр қалды. Қаңылтырдың алғашқы ауданын табыңыз. Қаңылтыр алғашқы ауданын табыңыз. Алғашқыда ол шаршы пішіндес болған. А шаршы пішіндес деген не? Қабыр ұзындығы мен ені бірдей тік төртбұрыш, яғни мына екеуі бірдей. Ал енді қарайық. Мұнда бұның ауданы S тең A квадрат. Ал мұнда бұл аудан алғашқы аудан, е? Алғашқы аудан A квадрат болса, онда ол бір санның квадраты. Мынаның ішінде ешқандай санның квадраты жоқ. Е? 305 ешқандай санның квадраты емес, 215 ешқай сандық емес. Онда біз жауапты 215 екен бірден көруге болады. Ал егер нақты шығарса, қалай шығарар едік? Ал түсінікті ма болсын? Мен мына сөйлем мынадан бірден байқап қойдым, е? Шаршы пішіндес қаңылтыр. Ал басында қаңылтыр шаршы пішіндес болса, оның аудан қандай да бір санның квадраты болу керек ауданы. Ал онда мен ешқандай ештеңе көрмедім. Енді оны қалайша нақты қалай шығаруға болады? Көрейік. Мен басында квадрат еді бұл, е? А. Оның ені 5 болатын мен қаңылтыр қиып алдым. Мынау толығымен а болса, менде 5-еуін қиып алса, менде мына жағында не қалды? А минус 5 қалды. Ал мынауым тұра береді. Мынаны қиып алып кеткен кезде менде 150 см квадрат қаңылтыр қалды. Яғни менде
А минус 5 пен А-ны көбейтсем 150 шығу керек. Осы арқылы мен А-ны тауып аламын. А минус 5 көбейтілген А тең 150. Мұнда жақсыны ашсам А квадрат минус 5 А минус 150 тең 0. Бұдан шығады. Бұдан дискриминант бойынша табатын болсақ, 25 қосылған 600 тең 625, иә? 625. Бұдан А1, А2, мына минус 5 мында плюс, плюс минус 625 бізде 25-тің квадраты, онда 4-ден шығады, бөлінген 2. Мында 25-ке 2-ні 25-ке 5-ті қоссақ 30, 30-ды 2-ге бөлсек 15. Мында минус 10. Бізде ұзындық теріс санмен өлшенбейді, мынау керек емес сондай. Онда біздің А деп отырғанымыз 15-ке тең екен. Онда бұның ауданы S тең A квадрат, иә? Онда біздің А-мыз 15-ке тең болды. 15 көбейтілген 15 тең бізде 225. Бастапқы мен тапқан нәрсеміз шықты. Келесі есепке кеттік. Үш бұрыштың бір қабырғасы 5 сантиметр, екіншісі 9 сантиметр, ал үшіншісі x-ке тең. Төменде көрсетілген сандарының қайсысы x-тің мәні болуы мүмкін? Енді бұл есепті логикалық түрде түсінейікші. Бізде мысалы үш бұрыштың бір қабырғасы 5, екіншісі 9, үшіншісі қанша болуы мүмкін? Енді біз 5 пен 9-ды қосайықшы. 5 және былай қарай 9. Оның үшінші қабырғасы мына 5 пен 9-дың қосындысынан тең болса 14, иә? Мынау үш бұрыш болмай қалады ғой. Мына екі қабырғасы үшінші қабырғамен беттесіп кетеді. Немесе бұдан үлкен болса, мына қосындысы 14-тен үлкен болса, онда мысалы мынандай болса, бұл жетпей қалады, иә? Ендеше біздің үшбұрыштар теңсіздігі деген тақырып бар, естеріңізде болса. Мынан А, Б, С деп қояйық. А қосылған Б үлкен болу керек С-дан. А қосылған С үлкен болу керек Б-дан. Такс, тағы не бар? Б қосылған С үлкен болу керек А-дан. Енді бізде бұл жағдайда А мен Б бар деп есептейік. Иә? А мен Б бар, 5 қосылған 9 үлкен болу керек С-дан. 5 пен 9-ымыз 14, яғни 14-тен үлкен С 14-тен кіші болу керек. 14-тен кіші. Ал мына 14 тең, 15 тең. Енді келесі теңсіздіктермен тексерейік. А қосылған С, А деп отырғанымыз 5, С белгісіз, үлкен болу керек Б-дан. Б, яғни бізде 9. Яғни бұдан, бұл теңсіздіктен С үлкен болу керек 9 алынған 5-тен, бұдан С үлкен болу керек 4-тен. 4-тен үлкен болу керек, яғни мында 4-ке тең болып қалады, мында 3-те, мында 1-ден шықты мына 11 екен. Келесі енді бұны үшіншісімен де тексерейік. В қосылған С. Бізде В 9-ға тең, қосылған В кешіріңіздер. В бізде 9-ға тең. 9 қосылған С. Формула мынау, иә? Үлкен А-дан бұл 5. Бұдан шығады. С мында қалады. Үлкен 5 алынған 9. С үлкен минус 4-тен. Так, бұл теңсіздік. Сонымен бізде үшіншісі 11 екенін таптық, иә? Үшіншісі 11 бола алады. Келесі есепке кеттік. АВСДФ
EAF 6 бұрышы аудандары көрсетілген 2 квадратпен 2 үш бұрышқа бөлінген. ABCD EAF 6 бұрыштың ауданын табыңыз дейді. Енді бұл ауданды табу үшін мен мына үш бұрыштың қабырғаларының өлшемін білуім керек. Ал бұлар менде белгісіз, бірақ мына квадраттардың ауданы белгілі. Енді бұдан не көруге болады? Мынау 144 см квадрат болса, мына квадраттың қабырғасы 12. 12. Мынау 25 болса, мынау 5 екенін көруге болады, иә? Енді ше. Үшіншісінің, үш бұрыштардың ауданын қалай табуға болады? Мына үш бұрыштың ауданын табу үшін біз тік төрт бұрышқа толықтырсақ, ауданын табу үшін не істейміз? Ұзындығы мен енін көбейтеміз. Яғни S тік төрт бұрыш он бес көбейтілген 12, иә, бұл 60. Ал бізде мынау үш бұрыш ғана керек. Тік бұрышты үш бұрыш, яғни осы тік төрт бұрышқа толықтырылғанда не істейміз? 2-ге бөлеміз. Мына диагональ арқылы 2 бөлікке бөліп тұр ғой, сонда бізде 30. Бұндай бізде мында бір 30 бар, мында бір 30 бар. Бұлардың барлығын қосындысын таба саламыз. Яғни S жалпы 25 қосылған 144 қосылған 30, 30, бұл 60. Сонда барлығының қосындысы бізде қанша болады? Так, 204, 25-пен қоссам 229 екен. Бұл А нұсқасында тұр. Немесе мұнда S тік бұрышты үш бұрыштың ауданын тапқан кезде екі қабырғасын көбейтіп 2-ге бөле салғанмен бірдей ғой. Мен көбінесе осы тік төрт бұрышқа толықтырып 2-ге бөлген арқылы түсіндірсек, яғни есептің жалпы мағынасын тез түсінеді. Мында формуламен берсек көп оқушы түсінбей оның формуланы жаттап есі шығады. Сондықтан мен осы тік төрт бұрышты толықтырып солай берем. Келесі есепке кеттік. Квадрат пен тең қабырғалы үш бұрыш. Үш бұрыштың әрқайсысы бірдей N дөңгелектермен толтырылған. Көршілес дөңгелектер өзара жанасқан дейді. Егер үш бұрыштың ішінде 625 дөңгелек бар болса, онда квадраттың барлық қабырғаларымен неше дөңгелек жанасып тұрғанын анықтаңыз дейді. Мысалы мынандай нәрсе, иә. Және екеуі бірдей дөңгелектермен толтырылған. Мынаның ішінде 625 дөңгелек бар болса, онда мында да 625 дөңгелек бар ғой. Солай ма? Енді қарайық. Мынаның ішінде 625 дөңгелек бар болса, оның әр қабырғасымен қабырғалармен неше дөңгелек жанасып тұрғанын табыңыз дейді. Бізде мынандай нәрсе, иә. Барлық бір-бірімен жанасқан. 3, 4, 625 болса квадрат. Сонымен мында мынақ бір қабырғасында 625 квадрат наудан 625 болса, бұнда бір қабырғасында 25 дөңгелек бар деген сөз, иә. Осы сияқты былайынан да 25. Енді қарайық. Осы сияқты 25-25-нан барлық іші толтырылған 25-пен. Енді онда квадраттың барлық қабырғаларымен неше дөңгелек жанасып тұрғанын табыңыз дейді. Бізде мына жағымен 25, мына жағымен 25. Онда бізде мына ортасын санаған кезде мына екеуін санамаймыз, өйткені ол мына жақ қырларынан саналып кетті. Енді мына жақ қабырғасында бізде 23 қалды. Мұнда да 23 қалды. Осыдан сақ болайық. Сонда 25-ке 25 тоғыстық 50, 23-ке 23 тоғыстық 46. Сонда бізде на квадрат барлық қабырғалармен неше дөңгелек жанасып тұр? Онда 96. С нұсқасы.
Келесі есепке кеттік. Саяхатшы белгілі бір жерден шығып, 3 километр оңтүстікке, 4 километр батысқа қарай жүрді. Содан кейін 7 километр солтүстікке, 7 километр оңтүстікке жүрді. Бастапқы пункттен соңғы пунктке дейінгі арақашықтықты табыңыз. Сіз енді география бойынша білетін болсаңыз, сіздің оң жағыңыз шығыс, сол жағыңыз батыс, жоғары жағы солтүстік, төменгі жағы оңтүстік, иә? Енді бір жерден шығып 3 километр, басқа түспен алайын, 3 километр оңтүстікке, 4 километр батысқа қарай, 7 километр солтүстікке, 7 километр солтүстікке, 7 километр оңтүстікке жүрді. Мында 7 километр солтүстікке жүргенде қайтадан 7 километр оңтүстікке жүрген. Сонда қайтадан мына жерге келді. Сонда бізге табу керек бастапқы пункттен соңғы пунктке дейінгі арақашықтықты табыңыз. Яғни мына жерден мына жерге дейінгі арақашықтықты табыңыз. Мында көріп тұрғандарыңыздай, тік бұрышты үш бұрыш катеттерінің квадраттарының қосындысы, мында Пифагор теоремасы, А квадрат қосылған Б квадрат тең С квадрат. Немесе катеттерінің квадраттарының қосындысы гипотенузаның квадратына. Сонда бізде мынау 3 пен 4, 3 квадрат қосылған 4 квадрат тең С квадрат. Бұнда бұл 25 тең С квадрат. Бұдан С тең 5-ке. Яғни 5 километр. Келесі есепке кеттік. Жерге лентамен бекітілген батпырауық ауада 60 метр биіктікте қалықтап тұр. Лента жер бетімен 30 градустық бұрыш жасаса, кеңістіктегі лентаның ұзындығы қанша метрді құрайды дейді. Жерге лентамен бекітілген батпырауық, айталық, 60 метр биіктікте қалықтап тұр. Мынау 60 метр биіктікте жерден қалықтап тұр, иә? Мынау жердейік. Лента жер бетімен 30 градустық бұрыш жасаса, кеңістіктегі лентаның ұзындығы қанша метрді құрайды дейді. Енді мына нәрсені еске түсірейік. Мынау тік бұрышты үш бұрыш. Естеріңізде болса, биіктік жерге не болып түседі? Тік бұрыш жасап түседі. Онда біз мынадан көріп тұрмыз, мына жер, лента және биіктіктен құралған тік бұрышты үш бұрышты. Енді тік бұрышты үш бұрышқа тың 30 градустық сүйір бұрышына қарсы жатқан катет, мына 30 градусқа қарсы жатқан катет мынаның жартысы. Онда мынау 60 көбейтілген 2. Сонда бұл 120 метр. Осы түсінікті деген сенімдемін. Яғни сізге мына теория қажет болды. Ереже тік бұрышты үш бұрыштың мына 30 градусқа қарсы жатқан катетке гипотенузаға қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең. Яғни 30 градусқа қарсы жатқан катет мынаның жартысы. Келесі есепке кеттік. ABCD төрт бұрышының ауданын табыңыз. Мұндағы шаршы тордың қабырғасы бірге тең. Енді мына төрт бұрыштың ауданын табыңыз дейді. Біз бұны толықтырып алайық квадратқа дейін. Тік төрт бұрышқа дейін. Яғни енді бұның толық ауданын тауып, одан кейін мына бөліктерін алып тастасақ, бізге мына керекті ауданы шығады. Сонымен жалпы ауданды қалай табамыз? 1 2 3 4 5 6 мұнда шаршы тордың қабырғасы бірге тең. Ендеше мұнда 6, бұлайынан санайық. 1, 3, 3, 4, 5, 6, яғни квадрат екен. Сонымен S тең 6 көбейтілген 6 тең 36. Енді осыдан алып тастаймыз мына бір бөлікті. Басқа түспен алайын. Мына бір бөлігін алып тастайық. Бұл бөлік бізде
2 екіміз, е? S, S тен 2 көбейтілген 2, 4. Енді келесі мынаны табайық. Бұны да басқа түспен алайын. Мынаға так. Көкпен алайын. Мына үш бұрышты қарастырайын. Бұлай қарай 4-еу, бұлай қарай 2-еу. 4 екіміз 8 және 12-ке бөлеміз. S тен 4 көбейтілген 2 бөлінген 2. 2 мен 2 қысқарып 4. Мынау 4 екен, мынау да 4 болды. Енді мынаны да табуға болады. Мұнда да 4, мынау 2, мынан жаңағы сияқты 4. Сонда 4 үшіміз 12. S тең 36-тан алып тастаймыз. 3 көбейтілген 4, 12, яғни бізде 24. Бұл E нұсқасындағы есеп. E нұсқасының жауабы. Келесі есепке кеттік. Центрі шаршының төбелерінде радиустары, яғни центрі шаршының төбелерінде радиустары шаршы қабырғасының жартысына тең болатын, радиустары шаршы қабырғасының жартысына тең болатын дөңгелек секторларының қиылысынан пайда болған штрихталған фигураның ауданын есептейтін формуланы жазыңыз дейді. Квадратымыз бізде А болса, қабырғасы, онда оның жалпы ауданы қазірше А квадрат. Енді бізге мана секторлардың ауданын тауып алу керек, 4 сектордың. Яғни бұл 4 секторды біз құрасақ, бір шеңбер пайда болады. Ендіше біз шеңбердің бүтін бір шеңбер ретінде қарастыруымызға болады. Мынау бізде мынандай қазір шеңберлер бөлек-бөлек тұр. Осылардың барлығын қазір орналастыратын болсақ, бізде шеңбер пайда болады. Иә? Енді біздің радиус қабырғасының жартысына тең болса, радиусымыз неге тең? А бөлінген 2. Онда бұның ауданы қанша? Шеңбердің ауданы бізде S тең PR S тең PR квадрат. Енді біздің R-ымыз A бөлінген 2 болса, онда S тең A бөлінген 2-нің квадраты бізде қанша болады? A бөлінген 2-нің квадраты көбейтілген P. Бұдан A квадрат P бөлінген 4 ауданы. Енді осында бүтін A квадраттан алып тастасақ, басқа түспен келтірейін. А квадрат алынған. Бойлығын бөлікті наудан табу үшін. А квадрат пи бөлінген 4. Бұдан А квадратты жақшан сыртына шығаруға болады екен. 1 минус пи бөлінген 4. Немесе 4-тен 3 пи болу мүмкін. Яғни бізде мына ақшамдаған жеткілікті бұл нұсқасында тұр екен. Келесі есепке кеттік. Квадрат пен тең қабырғалы үш бұрыштың әрқайсысы бірдей n дөңгелектермен толтырылған. Егер үш бұрыштың ішінде 625 болса, онда мында да 625 бар. Болса, онда квадраттың бір ғана қабырғасымен дейді. Жаңа осының алдыңғы есепте барлық қабырғасымен қанша дөңгелек жанасып тұрған табу керек болған, енді мында бір ғана қабырғасымен дейді. Онда біздің бір қабырғасында қаншадан болады? Егер оның квадраттың ауданы 625 болатын болса, бізде бір қабырғасында 25, мына қабырғасында да 25. Ал бізге біреуінде ғана тап дейді, яғни 25. Да нұсқасы. Кейде бір мынандай есеп жүреді, екі қабырғасымен деген. Ол кезде мынада мына бір қабырғасындағы 25 саласыз, және мына біреуді есептемейсіз, сонда мында 24. Яғни 25-ке 24 тосып 49 деп айтуыңыз мүмкін. Дәл осы есеп бірнеше түрде кезігіп жатыр. Сондықтан осының барлығын бір есепке түсіндіріп кету деген ой. Түсінікті ғой. Келесі есепке кеттік. Қабырғасы 4 см бойылған ағаш тексені қабырғасы 1 см болатын кішкене бірнеше текшелерге кесті. Бір жағы бойылған неше текше бар? Жаңа алдыңғы есептердегідей, мынаны бізде 4 сантиметрлікті 1 сантиметрлерге бөлді. Мен бір жағын ғана көрсетейін сіздерге. Осындай бізде кубиктің алты жағы болады, иә?
текше дегеніміз куб қо. Кубик Рубик дейсіңізге түріңіз. Сол сияқты соның бізде неше жағы бар? Алты жағы бар. Сондықтан менде бір жағы бойылған ғана мына ортасындағылар. Иә? Мыналардың екі жағы бойылған, мына бұрыштағылардың үш жақтары бойылады, ал мыналардың екі жағы. А бізге тең ортасындағылар бір жағы ғана бойылғандар, бізден бір жағы бойылғанды сұрап тұр. Енді сен бір жағында бізде 4-теу, бұның алты жағы бар, сонда бізде 24 жауабы. Бір жағы бойылған 24 текше бар. Келесі есепке кеттік. Арбаның алдыңғы дөңгелегінің радиусы 80 бөлінген пи сантиметр. Артқы дөңгелегінің радиусы 160 бөлінген пи сантиметр. Арба мен мына 32 километр жолды жүрген кезде бір алдыңғы және бір артқы дөңгелегі қанша рет айналым жасайтынын табыңыз. Мынау қанша рет айналым жасайтынын 32 километрге. Ендеше бізде мына радиус сантиметрмен берілген. Онда мына километрді бізге сантиметрге айналдыру керек болады. Онда біз 32 километрді бірінші неге айналдырайық? Метрге айналдырайық. Метрде бізде 32000 метр бар. Оны сантиметрге айналдырсақ 100-ге көбейтеміз, иә? Онда 100-ге көбейтсек 3 миллион 200000 сантиметр бар. Енді осыны қазір ұзындықтарын тауып бөлеміз. Келесі бізде мынаның радиусы R, мынаның радиусы үлкен R-ді қояйын. Ендеше біз кіші R-дікін табайық. Мынау бір айналғанда қанша ұзындық жасайтынын табуымыз керек. Яғни мынау мына жерден бастап қайтадан бір айналып келгенше, мынау қанша қандай ұзындыққа барады соны тауып алсақ, мына жалпы ұзындықты бөлсек бізге шығады. S кіші, яғни 2 пи кішкене R. Енді орындарына қоятын болсақ, 2 көбейтілген пи R-міз мынау, иә? Мынау үлкен R. Сонда 80 бөлінген пи. Пи мен пи қысқарады, 2 мен 80-ді көбейтсек 160 сантиметр. Енді осы жерден қанша айналым жасайтынын табуымызға болады. Айналым бізде 3 миллион 200.000 сантиметрді бөлеміз. Сонда бізде 160 сантиметрге бөлеміз. Сантиметрді қысқарады, мына 0 қысқарады. Және мына 16 мен 32-ні қысқартамыз. Сонда бізде қалады 20.000 айналым жасайды. Так, бұл С мен Д жауаптарында тұр, қалғандан сызып тастайық. Енді екіншісін тауып алайық. С үлкен радиус. Үлкен дөңгелектің ұзындығы. 2 пи R ұзындықтың формасы. Бұдан 2 көбейтілген пи R-міз 160 бөлінген пи. Сонда пи мен пи қысқарады, 2 мен 160 бізде 320-ны береді. Енді үлкен дөңгелектің айналым саны біз не істейміз? Және ұзын 3 миллион 200 мыңды бөлеміз 320-ға. Сонда бізде шығады, 0-дан қысқартамын әрине. 32 мен 32 қысқаратында 1, сонда бізде 10 мың айналым жасайды екен. 20 мың және 10 мың деген бізде ер нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. Есепті қайталап көрсеңіз, жалпы тақырып осы тектес тақырыптар сізге түсінікті болады деген сенімдемін. Келесі есепке кеттік. Төмендегі суреттегі фигура 5 тең ромбтан құралған. Егер фигураның боялмаған бөлігінің ауданының жалпы фигураның ауданына қатынасы x болса, онда x плюс 1 неге тең? Так, фигураның боялмаған бөлігінің ауданы бізде 2, 1, 2. Осының қатынасы ауданының жалпы фигураның ауданы бізде 5. 5 ромб. Боялмаған бөлігі 2 ромб, жалпы ромб 5.
Қосылған қатынасы x-ке тең болса, онда x плюс 1 неге тең? X плюс 1 неге тең? X-ның орнына 5-тен 2-ні қоямыз. 1 тең. Мұнда барлығы бұрыс бөлшек пен, ендеше мынаны бұрыс бөлшек ретінде қосамыз. Ортақ бөлім 5, мынаған 5, сонымен 5 екіміз 7. 5-тен 7 сан нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. Бір банка бояу 15 метр квадрат жерге жететін болса, онда суреттегі үйдің шатырын бояу үшін қанша бояу қажет екенін анықтаңыз. Енді бізге мына суреттегі шатырдың ауданын табу керек. Так, мында сіздерге көріне ме? Ашық түспен алайын. Мына жеріміз 10, мынау 6, 6 дейді. Енді осының ауданын табайық, кірісейік. Бізде мына трапеция, мында екеу, осында екеу бар, мына жақта да бір 2 бұрыш, 2 трапеция бар. Енді бізге трапецияның ауданын табу үшін мынау 4, мынау 10 болса, бізге мына биіктік керек. Биіктік қанша? Енді біз ол биіктікті қалай табамыз? Мына жері 4, 4, мына 10, мына жалпы 10-нан мына 4-ті алып тастап 2-ге бөлсек, менде мына жағы жағына ғана шығады. Және мына биіктік табу оңай болады, және мынау гипотенуза ретінде қарастырамыз. Сонда 10-нан 4-ті алып тастасақ 6, және мына жер 3 екенін көруге болады. Онда бізде қандай есеп шықты? Мына жерді үш бұрыш ретінде қарастырсақ, мынау гипотенуза 6, мына катет 3. Яғни мына катет табуға бола ма? Болады. Яғни бұл h, иә, биіктік h. h квадрат қосылған 3 квадрат тең 6-ның квадраты. Бұдан h тең түбі расты 6 квадрат алынған 3 квадрат. Бұл 6 квадрат 36, 3-тің квадраты бізде 9. 36-тан 9-ды алсақ түбір асты 27. Бұл 27-ні көбейтшілерге жіктесек 9 көбейтілген 3 түбір астында. 9-дан бізде 3 шығады, 3 түбір асты 3. Яғни биіктігіміз осындай. Енді бұдан табуға болады S трапецияның ауданын, және оны 2-ге көбейтсе аламыз. Такс, бұл 4 қосылған 10 бөлінген 2 көбейтілген 3 түбір асты 3. Бұдан шығады бізде 4 9 14, 14 2-ге бөлсек 7, яғни 21 түбір асты 3. 21 түбір асты 3. Бұл біреуі. Ал бізде бұнда 2-еу бар, сондықтан 2-ге көбейтеміз, бізде 42 түбір асты 3. 42 түбір асты 3. Мынаны сызып қойғаным, мынаны жалғастырып шығарып отырмын мен, уақытты алмай. Келесі 42 түбір асты 3 болды. Енді мында мынау тең қабырғалы үш бұрыш ретінде көруге болады. 6, 6, 6. Бұның ауданы бізде тең қабырғалы үш бұрыштың ауданын сізге табу әркез оңай бола бермейді. Сондықтан бізде біз мына биіктікті таптық жаңа, 3 түбір асты 3. Енді мына біз не істейміз, 3 түбір асты 3 пен мына 6-ны көбейтсек қанша болады бізде? Біз мынандай нәрсе жасайық. S 3 бұрыштың ауданын табу үшін мына жалпы биіктік пен табанын көбейтеміз, және не істейміз, 2-ге бөлеміз. Бізде биіктік 3, түбір асты 3, биіктігі табаны бізде 6. Және оны 2-ге бөлеміз. Сонда бізде шығады. Так, 18 түбір асты 3, мынаны 2-ге бөлсек 9 түбір асты 3. Мынау 9 түбір асты 3 болса, мына жақта тағы біреу бар, ендеше 2-ге көбейтеміз. Сонда бізде 18 түбір асты 3. Енді қосатын болсақ, мына екеуін. Алпыс түбір асты 3. Жалпы шатырдың ауданы. S шатырдың ауданы. Алпыс түбір асты 3 болды. Енді біз түбір асты... Так, түбір асты 3-те бір қандайда бір саны шығады одан. Енді біз жалпы ауданы табатын болсақ, түбірден шығару керек болады. Сонда алпыс көбейтілген түбір асты 3. Қандай санға жақын? Яғни бұл бізде
Бұл бізде 225 15-тікі, 256 16-ныкі, 289 17-ныкі, 17-ныкі. Онда бұны біз жуықтап 1,7-мен шығарамыз. Иә, 1,7. Сонымен бұны көбейтетін болсақ, 60-ты 1,7-ге. Так, 60, так. Жүз екі, иә, жуық шамамен. 102 метр квадрат. Енді мен бір банкім 15 метр квадратқа жететін болса, 102-ні мен не істеймін? 15-ке бөлемін. 102-ні 15-ке бөлемін. Сонда менде қанша банк екені шығады? Бізде 6 банкі 15-тен 12. Бұны қысқартсақ, 6 банкі 5-ке қысқарады. А, так, 3-ке қысқарады. 5-тен 4. Яғни бұл 6,5-тен 4 банкі деп айтпаймыз. Бұны біз дөңгелектеп 7 банк аламыз. Сонда бізде А нұсқасы. Қайталап көріңіз. Түсінікті тілде айттым деген сенімдемін. Келесі есепке мен жүре беремін. Келесі есепке кеттік. Егер суретте көрсетілген ашылған қорапты жинасақ, онда тік бұрышты қорап болады. Бұл қораптың көлемі қандай? Бізде үш өлшем. В тең А, Б, С. Енді бізде А көріп тұрмыз 6-ға тең. Б-ны көріп тұрғанымыздай 4-ке тең. Ұзындық ені және биіктік керек қой. Биіктік 3. Сонда бізде 12,72 сантиметр куб. Иә? Құрыс көйтіні 12, аха, 72 сантиметр куб. Келесі есепке кеттік. Бір шаршының ауданы бір деп алып, сызбадағы дөңгелектің боялған бөлігін ауданын табыңыз. Яғни мына бөліктердің ауданын табу керек. Мына бөліктің, мына бөліктің. Яғни біз мына шеңбердің ауданынан мына төрт бұрыштың ауданын алып тастайды екенбіз. Енді бұндай есептерді шығарғанда қазір шеңбердің ауданын біз бірінші тауып алайық. Шеңбердің ауданын табу үшін бізге не керек? Мынау бізде тең ортасы арқылы өтіп тұрған көруге болады. Яғни былай қарай неше келетка, былай қарай неше келетка санап тең ортасы радиус ретінде аламыз. Ендеше біздің радиусымыз қазір қанша? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Былай қарай 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Былай да 10, былай да 10. Ендеше радиус бізде 5-ке тең екен. R тең 5. Бұдан S тең pi r квадрат дөңгелектің ауданы. Онда r-ымыз 5-ке тең болса, r квадрат 25. 25 pi. Мынаның жалпы ауданы 25 pi. Енді одан төрт бұрыштарды алып тастауымыз керек. Ол төрт бұрыштарды қалай табамыз? Мынаны нәрсені мынандай нәрсеге толықтырайық. Лайнын толықтырайық. Мындай тік бұрышты үш бұрыштарға бөлдім. Тік бұрышты үш бұрыштарды бізде табу оңай, иә. Тік бұрыш жасап тұрған қабырғаларын көбейтіп 2-ге бөлсек, сол үш бұрыштың ауданы шығады және олардың барлығын қосып, мынаны азайтып саламыз. Ендеше мынаны санайтын болсақ, 3 4, былай қарай 2 4 2-міз 8 8 2-ге бөлеміз 4, иә. Мына жерде S1 деп қояйық. S1 тең 4 көбейтілген 2 бөлінген 2 тең 4. Мына жерімізді S2 деп қарастырайық. S2 тең S2 тең бізде қанша болады? Ені 4, ұзындығы 8. 4 көбейтілген 8 бөлінген 2. Сонымен бізде 16. Енді S3 деп нан 1 бүтін 3 бұрыш ретінде қарастыруға да болады. Яғни биіктігін, яғни биіктігі 5, табаны 10. Көбейтіп 2-ге бөлеміз. S3 тең 10 көбейтілген 5
бөлінген 2. Онда бізде тең 25 шығып. Енді осының барлығын қосып, мынадан азайтсақ, шығады. S тең 25 пи алынған. Олардың барлығын қосындысы бізде 45. 25 пи алынған 45. Бұл сан нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. К және М нүктелері ABCD тікдөрт бұрышының AC диагональдарын бірдей үшке үшіндіге бөледі. Енді мына бағандарды салыстыр. S үшке көбейт, мына үш бұрыштың ауданы. Мына жақта ACD-ның ауданы. Екеуін салыстыру керек. Ендіше біз мына үш бұрыштың ауданын тауып алайық. Мынандай нәрсені қарайық. Мына үш бұрышты мына КМ және нүктелер үш бірдей кесінділерге бөледі. Үш тең кесінділер. Енді мына үш бұрыштың ауданын бізде қалай табамыз? Мына үшеуіне биіктік, үш бұрыштың ауданын табу үшін бізде биіктік пен табанын көбейтетін едік. Сонда мына биіктік мынаның әр қайсына бірдей, яғни бізде мына S H көбейтілген AK тең бөлінген 2, немесе H көбейтілген KM бөлінген 2, немесе H көбейтілген MS бөлінген 2. Яғни мына биіктік барлығына мына үшеуіне де бірдей. Онда мына үш бұрыштардың ауданы тең. Енді бізден біреуінің ауданын тауып үшке көбейтсек, ол бәрібір мынаумен теңеседі. Сонда мына 2 3 бұрыш, мына екеуі бізде бір-біріне не тең деген сөз. Бұл В нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. MN PQ қабырғасы 6 сантиметрге тең квадрат. Мынаның қабырғалары 6 сантиметрге тең. А мен Б квадратты, А мен Б квадратты ортасынан қақ бөлетін түзу бойында орналасқан. Қақ бөлетін түзудің бойында орналасқан нүктелер MAP, MAP және MBP сынығы квадрат аудандар бірдей үш бөлікке бөледі. Яғни мына бөлік, мына ортасында бөлік және мына бөлік үшеуі бір-біріне тең екен. Бұнда AB-ның ұзындығын табыңыздар дейді. Ендеше бұны қалай табамыз? Көрейік. Бізде енді мына жалпы квадрат ауданын тауып алайық. Өйткені біз мына үш сызық квадратты аудандар үш бөлікке бөледі деді. Сонда әрқайсының ауданы бізге қазір керек болады. S квадрат тең 6 көбейтілген 6 тең 36. 36 сантиметр квадрат. Енді мына сынықтар MAP, MBP сынықтарынан үш бөлікке бөледі. Онда 36-ны үшке бөліп қояйық. Тең 12. Мына 12, мына 12. Мына 12. Енді біз нені қарастырамыз? Мына ортасынан тең бөледі дедік. Онда маған мына жер керек. Бұл жер менде X болсын. Мына жері, мына үш бұрыштың биіктігі мына қабырғасының жартысы, яғни 3. Біз білеміз. S үш бұрыштың ауданы мына табан мен мына биіктіктің көбейтіндісін 2-ге бөлгенге тең. 3 көбейтілген x бөлінген 2 тең. Бізде мына толығымен 12 болса, бұлдан жартысы 6. Сонда біз бұдан x тең 6 көбейтілген 3-тен 2 болады. Мұнда 2-ден 3, мына жаққа барады, 3-тен 2 болып көбейтіледі. Иә? Сонда 6 мен 3 қысқарады. 2, 2 екіміз 4 сантиметр екен. Бұл бізде С нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. Сұрақ белгісінің орындағы тиісті өрнекті табыңыз дейді. Мынаны қарасаңыз, А тең 2 Б дейді. 4 бұрыш 2-ге бөлінген. Мынау А тең, мына жері Б болса, мыналар С білдіріп тұр, иә? 3 С тұр. Мында Б тұр, Б тұр. Жалпы тік төрт бұрыш А.
Мында А тең 2 Б болып тұр. Мында да А тең Б қосылған 3 С. Мында енді не анықтау болады? А тең қаншаға бөлінген? Мынау 3 С. Мына Б нешеге бөлінген? 4-ке бөлінген. 4 Б қосылған 3 С. Такс. Де? Осылай такс. Бұл бізде 4 Б қосылған 3 С. Такс, такс, такс. Не бұл қолды так? Б. 4 Б қосылған 3 С. Такс, такс, такс. Мында мынаны жаңа бір Д деген әріп енгізген екен. Бұл 4 Д қосылған 3 С болады онда. И нұсқасы. Келесі есепке кеттік. Суреттегі стрелка түріндегі симметриялық фигураның төрт төбелерінің бірі берілген шаршының центрінде орналасқан төрт төбелерінің бірі. Егер шаршының ауданы 98 сантиметр квадрат болса, онда фигураның ауданы неге тең? Мұнан тең бөлсек, мына жағы 49, мына жағы 49. Иә? Енді осыны алып тастайық біртіндеп. Мына жақ бөлігін алып тастаймыз, мына жақ бөлігін алып тастаймыз. Яғни мына жағынан 49-ның жартысы алынады. Мында да 49-ның жартысы бар. Яғни 24.5. Мында 24.5, мында 24.5 болса, екеуі 49. Жалпы 98-ден онда алып тастаймыз 49-ды. Енді бізге мынаны алу керек болады. Енді біз мынау тура центрі болса, онда біз былайынан бөлсек. Қанша болады екен? Иә? Енді мынандай нәрсені қарайық. Мынау 49-ды бөлсек, біз 24.5 дедік. Мына жағы 24.5, мына жағы да 24.5. Онда біз былайынан бөлсек, онда мына жер 12.125. Мына жерде 12.125, онда екеуінің қосындысы бізде жаңағы 24.5. Бұдан алып тастаймыз 24.5. Сонда жалпы бізде қанша шығады? 98-ден 49-ды алсақ, әрине 49. 49-дан 24.5-ді алсақ, 24.5 қалады екен. Бұл А нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. М және Н нүктелері ABCD параллелограмының BC және AD қабырғаларының орталары. Егер ABCD параллелограмының ауданы 56-ға тең болса, онда параллелограмның штрихталған бөліктерінің аудандарының қосындысын табыңыз дейді. Мынау бізге қанша бөлікке бөлінген? Тең 8 бөлікке бөлінген. Мына жерін жасырып қойған. Яғни мында үстінде 4, астында 4, 8. 56-ны 8-ге бөлеміз. Көбейтеміз. Қанша? 3. Штрихталған бөліктерінің ауданы. Сонда 8 бен қысқарады 7 қалады. 7 үшіміз 21. Сан нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. Сымнан қабырғасы 12 сантиметр тең қабырғалы 3 бұрыш құрастырылды. Егер осы сымды жазып, одан квадрат жасаса, онда оның ауданын табыңыз дейді. Қандай тең қабырғалы 3 бұрыш? Оның қабырғалары 12, 12. Онда бұл периметр тең 3 А болды. Бұл 3 А, 3 көбейтілген 12, тең 12-ні 36. Егер осы 36-ны квадрат жасаса, квадрат дегеніміз яғни барлық қабырғасы бірдей. Ол 4 А тең 36 болса, онда А тең болады 9. Осының ауданын табыңыз дейді. Ал бұл С тең А квадрат. Бұл не болады? А көбейтілген А тең 9 көбейтілген 9 тең бізде 81 сантиметр квадрат. Бұл сан нұсқасында тұр. Келесі есепке кеттік. Қыры 20 сантиметр куб, қыры 1 сантиметр кубтарға бөлінді. Егер осы қыры 1 сантиметр кубтар бірінің үстіне бірі қойып мұнара құрастырсақ, оның биіктігі неше метр болар еді? Біз мына 20 сантиметр кубты әрқайсысы бірге бөлетін болсақ, барлығы неше куб шығатынын не істейміз? Тауып алсақ. Яғни мынаның әрқайсысынан
Былай қарай 20 шықса биіктігі, ені 20 шықса және ұзындығы 20 шықса, оның бұдын барлығын көбейтеміз. Онда бұл бізде 8000 сантиметр. Ал бізде оның биіктігі неше метр? Метрмен сұрап отса, онда метр айналдырамыз. Ол үшін біз сантиметрді 100-ге бөлеміз. Сол кезде 80 метр шығады екен. Бұл А нұсқасында тұрыр. Келесі есеп. Так, осымен есеп аяқталды. Тағы да қосымша ұсыныстарыңыз болса, мында тұрған көрсетілген парақшама дайректке жазып, тіркеліп қойсаңыздар болады. Сіздерге пайдалы көптеген мәліметтер ұсынып тұратын боламын. Және бұны одан ары қарай дамытатын боламын. Жалпы іні қарындастарыңызбен бөлісіп отырсаңыз, болашақта да сіздің ағайын туыстарыңызда жаңағы мектеп бітіруші түлектер болса, соларға осы мен парақшамен бөлісіп, менен сабақтарды қосымша толықтырып отыратын боламын. Жалпы рахмет, сізге пайдалы болды деген сенімдемін. Түсінбеген болсаңыз, бір есепті бірнеше рет қайталап көруді мен ұсынамын. Рахмет, сау болыңыздар.